Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – электр өрісіндегі өткізгіштер. Бүгінгі сабағымызда қарастырылатын сұрақтар. Бірінші – электростатикалық өрістегі өткізгіштер. Екінші сұрақ – өткізгіштегі және өткізгіш бетіне жақын маңдағы электр өрісі. Үшінші сұрақ – өткізгіш вакуум шекарасындағы шекаралық шарттар. Төртінші сұрақ – электр сыйымдылығы. 5-ші сұрақ – конденсаторлар. Геометриялық фигурасы әртүрлі конденсаторлардың сыйымдылығы. Өткізгіштердің электрлік қасиеті олардағы еркін зарядталған бөлшектердің болуымен сипатталады. Мысалы, металдарда еркін электрондар болады. Электр өрісіне өткізгішті енгізгенде, ондағы еркін зарядтар ығысып, қайта таралып орналасады. Зарядтардың бұл қайта таралып орналасуы өткізгіш ішіндегі электр өрісі нөлге тең болғанша жүреді. Электр өрісіндегі зарядтардың қайта таралып орналасуын электростатикалық индукция құбылысы деп атайды. Ал өткізгіш бетінде пайда болатын теңеспеген зарядтарды индукцияланған зарядтар деп атайды. Сыртқы электр өрісіндегі өткізгіштерде келесі шарттар орындалады. Электр өрісіндегі өткізгіштің ішіндегі электр өрісінің кернеулігі 0-ге тең. Өткізгіш бетіндегі кез келген нүктедегі электр өрісінің кернеулігі өткізгіш бетіне нормаль бағытталады. Өткізгіш беті эквипотенциал бет болып табылады. Өткізгіштің ішіндегі кез келген көлем үшін Остроградский Гаусс теоремасы келесі түрде жазылады. Яғни котең тф интеграл d ds тең 0-ге. Өткізгіш бетіндегі кез келген тұйық бет үшін Остроградский Гаусс теоремасы мына түрде жазылады. Яғни котең тф интеграл s бойынша d ds. Ығысу векторы өткізгіш бетіндегі еркін зарядтардың беттік тығыздығына тең болады. Яғни d сигмаға тең болады. Сонымен қатар d тең эпсилон 0 эпсилон e екенін ескерсек, өткізгіш бетіндегі өріс кернеулігі e сигманың эпсилон 0 эпсилонға қатынасына тең болады. Мұндағы эпсилон өткізгішті қоршаған ортаның диэлектрлік өтімділігі. Оқшауланған өткізгіштерде басқа зарядталған денелердің электр өрісінің әсері елеусіз болатындай қашықтықта орналасқан өткізгіштерді айтады. Өткізгіштің бетіндегі кез келген нүктедегі еркін зарядтардың беттік тығыздығы өткізгіштің пішініне және оның зарядына тәуелді болады. Сигма тең КК. Мұндағы К деп отырғанымыз X, Y, Z координаталарға тәуелді, өткізгіштің пішініне және өлшемдеріне тәуелді координаталардың функциясы. Ал фи потенциалды талатын болсақ, интеграл S бойынша сигма ds бөлінген 4pi эпсилон 0 эпсилон r-ге тең болады. Ал бұл өз кезегінде интеграл S бойынша kq 4pi эпсилон 0 эпсилон r ds-ге тең болады. Оқшауланған өткізгіштегі зарядтың оның тудыратын электр өрісінің потенциалына қатынасы осы өткізгіштің электр сыйымдылығы деп аталады. С Q-дың фиге қатынасына тең болады және оның өлшем бірлігі фарады. Өткізгіштің электр сыйымдылығы өткізгіштің пішініне және өткізгіш орналасқан ортаның электрлік қасиеттеріне тәуелді. Радиусы r-ге тең оқшауланған шардың электр сыйымдылығын анықтайық. Электр өрісінің кернеулігі мен потенциал арасындағы байланыс келесі түрде жазылады. Яғни E тең минус dφ по dr
Немесе осыдан дефиді табатын болсақ, минус е дәйір кетен. Егер шардың заряды көметен болса, онда шардан тыс қашықтықтағы, яғни шардың радиусына тең немесе одан кіші болады R. Өріс кернеулігі е тең, Q бөлінген 4 бе эпсилон 0 эпсилон R квадратқа тең болады. Сәйкесінше шардың потенциалы фи тең, минус шексіздіктен R-ге дейінгі Q бөлінген 4 пе эпсилон 0 эпсилон R квадрат dr бойынша интегралды анықтайтын болса, шектерін қойған кезде 1 бөлінген R квадраттың интегралы 1 бөлінген R-ге тең болады. Шексіздік мәнін қойған кезде 0-ге тең болып кетеді. Олай болса, Q тен 4 пе эпсилон 0 эпсилон R-ге тең болады. Ал фи тен Q бөлінген C екенін ескерсек, оқшауланған шардың электр сыйымдылығы келесі формуламен анықталады. Яғни C тен 4 пе эпсилон 0 эпсилон R. Бір-бірінен диэлектрик қабатымен бөлінген 2 металл пластинадан тұратын электрлік жүйені конденсатор деп аталады. Металл пластиналар конденсатор астарлары деп аталады. Конденсатор жазық, сфералық, цилиндрлік болып бөлінеді. Конденсатор астарларындағы зарядтың оны тудыратын электр өрісінің потенциалының айырмасына қатынасы конденсатордың электр сыйымдылығы деп аталады. Яғни C тең Q бөлінген фи 1 минус фи 2. Осы жердегі фи 1 минус фи 2 өткен сабақта біз кернеу екенін айтып кетті. Олай болса, C Q бөлінген U-ға тең болады. Конденсатордың сыйымдылығы конденсатордың пішініне және астарлары арасындағы диэлектрик қабатының электрлік қасиетіне тәуелді. Енді конденсаторлардың түрлеріне тоқталайық. Бірінші жазық конденсатор. Бір-біріне параллель орналасқан екі жазық пластинкадан тұратын конденсаторды жазық конденсатор деп атайды. Жазық конденсатордың электр өрісінің кернеулігі мен потенциал арасындағы байланысты е тең минус дефи по dx деп алатын болса, осы өрнектен потенциалдардың өзгерісін анықтаса, яғни фи 1 минус фи 2 тең минус 0-ден d-ға дейінгі e dx. Яғни e-ні мәнін орнына қоятын болса, минус 0-ден d-ға дейін сигма бөлінген эпсилон 0 эпсилон dx. Және ол минус сигма d бөлінген эпсилон 0 эпсилонға тең болады. Зарядтардың беттік тығыздығы сигма Q-дың S-ке қатынасы екендігін еске түсірсек, потенциалдар айырмасы U, фи 1 минус фи 2 тең, Q көбейтілген D бөлінген эпсилон эпсилон 0 S-ке тең болады. Ал бізде кернеу Q-дың C-ға қатынасына тең. Осыны ескеретін болсақ, онда біз жазық конденсатордың электр сыйымдылығын келесі формуламен анықтай аламыз. Яғни C тең эпсилон 0 эпсилон S бөлінген D. Енді сфералық конденсаторға келетін болсақ, сфералық конденсатор дегеніміз бір-біріне параллель орналастырған екі сферадан тұратын конденсаторды айтамыз. Тағы да электр өрісінің кернеулігі мен потенциал арасындағы байланыстың теңдеуінен дефиді немесе потенциал айырымын, яғни фи 1, фи 2 минус фи 1-ді анықтайтын болса, бұл жерде біз R1-ден R2-ге дейінгі QDR 4 пе эпсилон 0 эпсилон R квадраттың интегралын табамыз. Олай болса, интегралдың мәндерін алғашқы функциясын анықтап, dr бөлінген r квадраттың интегралдың мәндерін қоятын болса, онда q бөлінген 4 пе эпсилон 0 эпсилон
1 бөлінген r квадрат минус 1 бөлінген r бірге тең болады. Ал потенциалдар айырымының осы теңдеуге тең екендігін ескереміз. Немесе бұл теңдеуді түрлендіретін болсақ, q бөлінген 4pi эпсилон 0 эпсилон r2 минус r1 бөлінген r1 көбейтілген r2-ге тең болады. Конденсатордың сыйымдылығының теңдеуіне потенциал айырымының немесе кернеудің мәнін қоятын болсақ, сфералық конденсатордың электр сыйымдылығы келесі формуламен анықталады. Яғни c тең 4pi эпсилон 0 эпсилон r1 r2 бөлінген r2 минус r1. Енді цилиндрлік конденсаторға келетін болсақ, суретте көрсетілгендей, екі цилиндр, бірінің ішіне бірі орналасқан, яғни параллель орналасқан, екі цилиндрлен тұратын конденсаторды цилиндрлік конденсатор деп атаймыз. Дәл жаңағы жолмен цилиндрлік конденсатордың электр сыйымдылығын анықтайтын болсақ, ол келесі теңдеуге тең болады. Яғни c тең 2pi эпсилон 0 эпсилон h бөлінген ln r2 бөлінген r1. Бұл жердегі r2 r1 сфералардың радиустары ішкі және сыртқы, ал h деп отырғанымыз цилиндрдің биіктігі. Әрбір конденсатор тек өзінің сыйымдылығымен ғана емес, сонымен бірге максимал жұмыстық кернеуімен сипатталады. Егер конденсаторға жұмыстық кернеуден артық кернеу берілетін болса, онда конденсатор астарлары арасындағы ұшқын шығып, конденсатор істен шығады. Бұл құбылыс конденсатордың кесілуі деп аталады. Берілген жұмыстық кернеу кезінде қалаған сыйымдылық алу үшін конденсаторларды тізбектей, параллель немесе аралас түрде қосады. Енді бірінші конденсаторларды параллель қосуды қарастыратын болса, конденсатор экрандағы суреттегідей бір-бірімен жалғанатын болса, онда оны параллель жалғанды деп есептейміз. Бұл кезде конденсатордың зарядтары Q1C1U, Q2C2U, QNCNU-ға тең болады. Олай болса, конденсатор батареясындағы толық заряд жеке-жеке конденсатор зарядтарының қосындысына тең екенін ескерсек, онда бізде Q тең, U қосынды CI-ге тең болады. Яғни конденсаторды параллель қосқан кезде толық электр сыйымдылығы жеке-жеке конденсатордың сыйымдылықтарының қосындысына тең болады. Ал егер конденсаторларды тізбекке қосатын болсақ, яғни суреттегідей, онда конденсаторлардағы зарядтар бірдей болады, конденсатор батареясының толық зарядына тең болады, яғни Q тұрақты болады. Олай болса, U1 тең Q бөлінген C1, U2 тең Q бөлінген C2 тағы сол сияқты кете береді. Батареяларға түсірілген кернеу жеке конденсаторларға түсірілген кернеулердің қосындысына тең болады, яғни U тең U1 плюс U2 плюс UN. Ал осы теңдеуден конденсатордың толық сыйымдылығын табатын болсақ, онда оның кері шамасы жеке-жеке конденсатор сыйымдылықтарының кері шамаларының қосындысына тең болады. Конденсаторлар аралас қосылған кезде батареяның толық сыйымдылығы олардың қосылу схемасына тәуелді және параллель немесе тізбекке қосылу заңдылықтарын пайдаланып анықтауға болады. Енді бүгінгі дәрісіміздің бекіту сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ: қандай өткізгіштер оқшауланған өткізгіштер деп аталады? Электр сыйымдылық дегеніміз не? Қандай конденсатор цилиндрлік конденсатор деп аталады? Сфералық конденсатордың сыйымдылығы неге тең болады? Конденсаторларды тізбекке қосқан кездегі батареяның толық электр сыйымдылығы қандай формуламен анықталады? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.